Бұл оператив көрісілер жақында түсірілген болса да, оған себепші болған уақия осы жылдың басында жүз берген. Жағдайға анықтық кіргіземіз. Қарақалпақстан Республикасы айрықша жағдайлар басқармасы өмір қауіпсіздігі орайы оқытушысы осы жылдың апрель айында Бұқараның сеніміне кіріп, белгілі бұлардың есесіне Ташкент қаласындағы әскери орайлық госпиталда істеуші лауазымлы шахслар арқылы майыплық напақасына шығуға жәрдем бере алуын айтады. Әм келісілген 4 265 000 сом нақ пұл көрінісінде, әм 24 миллион сом мұқтарында пұлларды онлайн түрде алдаушылық жолыменен қолға кіргізген. Арадан үш айдан көп уақыт өтеді, лекін Бұқараның майыплық напақаға шығумен байланысты ісі ұнамлы шешілмейді. Департаменттің Қарақалпақстан Республикасы басқармасы, Республика айрықша жағдайлар басқармасы, әм мемлекетлік қауіпсіздік қызметі Қарақалпақстан Республикасы бойынша басқармасы қызметкерлерменен біргелікте Бұқараның арзасына тикарланып өткерілген ләжда 3 миллион сом нақ һәм 100 ақш долларын, сондай-ақ 14 миллион сом онлайн көрінісіндегі пұлларды қайтарып беріп отырған пайтында гумалланушы айғақлы дәлел менен қолға алынды. Құқық қорғау органдары қызметкерлерінің берген мағлұматтарына қарағанда, әр екі пұқараның да әрекетлерінде Өзбекстан Республикасы Жинаят кодексінің 168-ші статьясы 1-ші бөлімі, 28-ші 211-ші статьясы 1-ші бөлімінде көрсетілген жинаят белгілері бар екендігі анықталды, әм жинай іс қозғатылды.